Жамбыл облысындағы Тасөткел су қоймасын жаңғырту жұмыстары тамызда аяқталады. Бүгін премьер-министр Олжас Бектенов қоймадағы су үнемдеу технологиясын көрді. Елдегі бөгеттер мен су қоймаларының тозығы жеткен, сол себепті биыл президент елді мекендердегі төнген қауіпті сейілту үшін 20 су қоймасын салып, 15-ін жөндеуді тапсырды. Қазір Тасөткелде ұңғымаларды тазарту, өлшеу құрылғыларын орнату жұмыстары аяқталды. Сондай-ақ премьер-министр су үнемдеу технологиясын енгізіп жатқан шаруа қожалығына барды. Суармалы алқаптарды ұлғайтуды, қан қызылшасын өңдеуді арттыру қажеттігін тапсырды. Сондай-ақ үкімет басшысы химия, жеңіл өнеркәсіп, тау-кен саласы компанияларының жұмысымен танысты.